қазақстан қазір орта держава ретінде өте маңызды кезеңді бастан өткеруде әлемдегі тұрақтылық пен өркендеу арқылы өзінің көш көшбасшылығын растауға мүмкіндігі бар бұл туралы ел елордада өтіп жатқан астана sиnк танк форумында америкалық сарапшы чарльз маклин айтты 22 елдің басын қосқан халықаралық диалог алаңында жаһандық энергетикалық қауіпсіздік негізгі сауда және көлік дәліздері және олардың экономикалық салаға әсері тақырыптар талқыланып жатыр Well, is... менің ойымша қазақстан мен ақш арасындағы достық жыл өткен сайын артып келеді қазақстан қазір орта держава ретінде өте маңызды кезеңді бастан өткеруде оның әлемдегі тұрақтылық пен өркендеу арқылы өзінің көшбасшылығын растауға мүмкіндігі бар мәселен қазір әлемде энергия тапшы осы ретте шикізатқа бай қазақстанның орта держава ретіндегі рөлі арта береді